Всех приветствую, ассаламу алейкум. Сегодня прилетел в город Алматы. До боя буквально 4 дня. Прилетел, чтобы защитить свой пояс в тяжелом весе. Я тренировался как в обычном режиме 2 раза в день, утром и вечером. В субботу обычно утром бег, вечером парилка, в воскресенье массаж. Ну, все как у обычных бойцов. Ну, я больше делал акцент на борьбу, на спарринге. Тяжей было очень много, спарринг-партнеров было очень много. Все собираемся, все в одном зале. У нас в зале бывает только тяжи, поэтому настраиваться и тренироваться бывает очень удобно. Да, перелеты это всегда утомительно и очень трудно. Задержали рейс на несколько часов, потом в аэропорту держали нас. Это утомляет очень. Но на подготовку, то есть на бой, это никак не влияет. У нас в селе, то есть у нас в городе, где мы живем, открылся зал, новый зал вольной борьбы. И все соседи, все с нашего поселка, все начали ходить, и я в том числе. Потом мне это нравилось, зашел в ритм, так сказать, и пошло-поехало. Но я никогда не думал, что с этим я буду зарабатывать на жизнь и сделать профессиональную карьеру. И у меня начиналось все с вольной борьбы. И так пошло-поехало. Моя подготовка прошла в городе Толстоюрт, в Чеченской республике, с командой всех тяжей с нашей республики. Упорно трудились, готовились и прошла успешно, так сказать. Тренировался под руководством тренера Дураева Асламбека. И спарринг-партнеры у меня были разные, как Вахаев Алихан, Вахаев Мухаммад, Зумсо Зураев. Еще наш брат прилетел с Казахстана, Расул Хатиев. Каждый вкладывался в меня, каждый вкладывался друг в друга, чтобы помогать подготовиться. Поэтому хорошо подготовились и готовы к бою. Когда я стал чемпионом Найза, я почувствовал себя непобедимым. И ощущения были очень хорошие, приятные. Да, и честно, когда я пересматривал бой с Зубковым, у меня был план боя в начальных раундах не уставать, чтобы мой соперник устал. Ну, потом, когда я подумал финишировать, Зубков оказался очень крепким, поэтому и финишировать его спешить тоже не стал. И бой получился такой скучный. Сохранить свой пояс – это самое важное, чтобы не проиграть, и защищать как можно больше. Это самая главная задача моя. В эту неделю уже осталось сколько? 3-4 дня. Буду тренироваться по 1 раз, но так слегка буду потеть. Уже тренировки у меня все закончились, сейчас восстановление и кондиции, чтобы подходить к бою, настраиваться. Ну, а так, даже не тренируюсь больше, я могу выйти легко. Конечно, я недоволен своей формой, я никогда не доволен, но а так из 100 я бы сказал, 100. Сколько бы серьезным мой соперник не готовился, за полгода, за год он не может подтянуть борьбу, поэтому я не считаю его. Да, наверное, он поехал в Дагестан, чтобы подтянуть борьбу, но это ему не поможет. За 2-3 месяца подтянуть борьбу у него не получится. Может, он выносливый стал, наверное, помощнее стал, но это не поможет ему в технике. Так что я сильно на это не смотрю. Смотрел бои, 2 боя всего лишь у него было. Эти 2 боя смотрел.
я смотрел и увидел колхоз неопытного начинающего спортсмена. Конечно, достоин. И раз лига его предложила, значит, он достоин. По-любому у него две победы. Это же не пальцы с неба. Поэтому я считаю его достойным. Но не считаю опасным для себя соперником. Потому что я и поопаснее встречал, и особого проблем не было. Конечно, хотелось бы закончить поединок нокаутом. Это и зрелищнее, и как бы адреналин дает. Но посмотрим, как пройдет, как Зубков, если пройдет, буду снова засыпать, смотреть свой бой. Дарлин. Будь чемпионом в бизнесе. Доверь рутину Дарлин. Ассалаумалейкум баршаңызға. Есімім Шәкішев Ерлан. Алматыға келдік. Алла қаласа Найза лигасының титулдық жекпе-жегіне шығатын боламыз. 3 мамыр. Балуан шолақ аренасында болады. Қолдауға келдіңіздер. Алла қаласа бойға 3 күн қалды. Қолдауға келдіңіздер, баршаңызды күтемін. Жаттығу жиыны бізде Дагестан Махачкала қаласында болды. 2 залда болды. Бірінші зал Горец залында, екінші зал Агат залында. Онда тренерлер Горец залында Сухраб Магомедов, Шамиль Алибатиров, Агат залында Асхабали Халидов. Онда спарринг партнер өте көп. ПФЛ-ның гран-при ауыр салмаққа чемпионы бар, Али Исаев, Наши деланың чемпионы бар, Шамсудин, және де UFC-ның боецтері бар, Fight Night-ның чемпионы бар, ауыр салмақта. Көптеген боец, үлкен промоушн төгіштеген боецтер өте көп. Жалпы соперник көбінесе күреседі. Сондықтан бізде тоже айтқанда көбінесе күрестік. Спарринг айтқанда адамның жұмыс істеді, темірге қарағанда. Найза ұжымы маған хабарласқан болатын, титулдық жекпе-жек ұсынып. Қуануға келістік, өйткені бұл әр боец үшін ол үлкен мүмкіндік. Ондай мүмкіндікке жер болмасқа әліне келістік біз. Ерлан өзі жалпы спортқа үлкейгенде келді ғой. 2015-те келді. 2015-те біздер мектепте дайындалып жүргенбіз, мектепте, сарайда. Сол кезде чемпион Қазақстан, облыстық джиу-джитсудан чемпион Қазақстан болды. Сосын енді үлкейді, жұмыс жасау керек деген сияқты кішкене арасында перерыв болып қалды. Сосын 2018-ден бастап қайтадан тренировкаға кірісті ғой. Ерлан жалпы чувствосы жақсы. Қолмен соққанда басын бермейді да. Екі жақ оңға солға бұрып, адамды қозғап кішкене. Мен ойлаймын, Ерлан оны көбірек қолмен соғып күрестірмеу керек. Оның плюс жағы қол жақсы оған қарағанда. Қолтары тарихында бірінші жауынгер болғанмен де, жалпы бұл жерде біз жалғыз Қолтары емес, Атырау емес, жалпы қазақ елінің атын қорғайтын боламыз. Сондықтан Қолтары Атырау деп бөлінбейміз. Алматы жалпы қазақ елінің атын шығамыз ғой. Қазіргі форм 100-100, бұйырса 3 мамыр күні жақсы көрсетеміз, Алла қаласа. Бұл деген жалпы Найзаның поясына төлесу деген біз үшін бір үлкен, шын айтқанда мәртебе. Неге десеңіз, Атырауда Найзаның чемпионы бір чемпион шықты, Исатай Тимер. Ол 2020 жылы алды. Маған да мүмкіндік берген, мен өзім бір себептермен төлеспей қалдым. Чемпиондық поясқа төлестім, ұтылып қалдым. Егер Ерлан Құдай қаласа алып беретін болса, бұл чемпиондық белбеуді Исатай Тимировтан кейін Атырау облысына Найзаның поясын алып келген жігіт болады бұйырса. Жалпы 26 күні барлық ауыр жаттығулардың бәрі Махачкалада аяқталған болатын. Ауылға келгелі бері лапымен жұмыс істеу, резинкамен жұмыс істеу, бойға дейін травма алып қалмау үшін ежеден жұмыс істеп жатырмық. 3 мамыр күні Балуан шолақ аренасына келіңіздер, қазақ жауынгерлерін қолдаңыздар, жақсы жекпе-жектер болады. Ассалаумалейкум. Достар, біздің ұжымымыз мүжеде енді түні-күні ұйықтамай жұмысын жасап келатыр. Оның мен соны көре отырып, сіздерден бір нәрсе сұрағымыз келеді. Мына видеоларды көре тұра, сіздер көптеген көрсетілім бересіңдер, бірақ кейбірлерің жазылмай қаласыңдар және пікірлерің жазбай қаласыңдар. Сіздерден сұрайтынымыз, жазылыңыздар, мына қоңыраушаны басып қойыңыздар және де пікірлеріңізді жазып отырыңыздар. Біздер үшін ол өте керек нәрсе, сондықтан күтеміз.